Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез Татарстан яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Студия безнең бүгенге мухтарам кунагы Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, режиссер, педагог Илдар Зиннур улы Хайруллин. Хайырлы көн, Илдар әфәнде. Исәнмесез, хайырлы көн. Илдар әфәнде, менә сез Казан дигете, балалык чырыгыз, совет чынбарлыгында узган. Ләкин шулай да сез татарлык рухын саклап кала алгансыз. Ничек ирештегез моңа? Рухны саклап итү бер фактордан гына килми. Беренчедән ул тәрбияләнергә тиеш. Мин үзем менә совет баласы түгел, мин мәтәниләрдә совет баласы иде, күбрәк русча сөйләшә идек, рус мохитендә яши идек. Беренче миңа шул милли рухны дәвәнием, кадерле дәвәнием, Бадри Җамал Рахимова миңа сеңдерә башлады. Ул революция кадәр дини белем алган, биш намазын калдырмый торган, бик ис китмәле дәвәне иде. Менә шул безгә инде беренче адымнарны өйрәтте. Нәрсә эшләргә ярый, нәрсә эшләргә ярамый. Беренче бисмилланы, беренче кылхуалланы өйрәтеп калдырды ул безгә. Ашагач кылхуалла укырга кирәклеген. Шуннан соң инде Казан театр училищесына килгәч инде зур мөхиткә чумдым безнең укытучылар Марсел абый Салимҗанов, Фәрит Рифкат Бикшантаев, Шахсан Насфандияров, Габдулла Шамыков, Асия Хайруллин кебек зур шәхесләр. Алар бит безне артистлык һөнәренә генә өйрәтмәделәр. Алар безне ниндидер менә шул итагатьлек, хөрмәт, кешегә хөрмәт белән карарга өйрәттеләр. Менә шул бөтен Себергә алар милли рухка бәйләнә торган әйберләргә өйрәттеләр. Ә инде 70-нче елны Галәскәр Камал театрының коллективына килеп эләккәч, анда инде бөтенләй бөтен дөнья ачылды. Анда берсеннән берсе зур шәхесләр. Ләкин кеше белемне, рухны тәрбияли, белем аша, китап аша. Менә сумбур китап укып кына булмый бит. Менә академия театры артистлары алар зәвыгы белән бик аерылып торалар. Анда бигрәк тә өлкән буын артистлары бөтенсе дә укый торган, уйлый торган, анализ ясый торган шәхесләр иде. Һәм мин шул мохиткә килеп эләккәч, миңа бик зур ярдәм иттеләр. Празат Исәнбәт һәм Хәлим Җәләлев. Менә алар әдәбиятны белә торган кешеләр һәм җаннары, рухлары белән ярата торган, сизә торган кешеләр иде. Менә алар мине нәрсә укырга кирәклеген, нинди әсәр сайларга, нинди авторга, ничек карарга кирәклеген өйрәтеп калдылар һәм әлбәттә моның белән генә эш тукталмады. 60-нчы елның ахыры, 70-нчы елларда татар әдәбиятының ренессанс чыры башланды, үсеше башланды. Ул вакытта Аяз Гыйләҗевләр басыла башлады. Нурихан Фаттах, Мөхәммәт Мәхдиев, Хәсән Сарьяннар. Менә шундый зур әсәрләр, зур авторларның зур китапларын укып, нәрсәдер сеңдерә башлагач, һәм ахырда инде 80-нче елларда Гаяз Исхакыйның әсәрләрен укый башлагач, беренче китап зур калын китап Зиндан китабы чыккач, шуларны бер ике мәртәбә рәттән укып чыккач, менә шундый байлыкны укыгач, үзеңә сеңдергәч, ничек инде шул рухны үзеңә сеңдермисең, ничек битараф каласың, шулай бергә ул теләсәң дә теләмәсәң дә сеңеп кала. Шул дөньяда яшәгәч. Аннан соң инде менә театр училищесын тәмамлап театрга эшкә килгәч, сезгә кызу яшь егетләр плеядасын иҗат итәргә туры килгән. Ул егетләрнең амплуасы, минем уйлавымча, менә шул 1965 елдагы Муабит дәфтәре киносыннан ук башланмады микән әле? Анда сез уйнаган егет бит ул икенче төрлерәк. Юк, ул мин аны аңлап та бетермәдем инде. Ул 67-нче елны чыкты ул фильм, Ленфильм киностудиясында төшерделәр аны. Бик зур кешеләр салган иде анда, бик зур артистлар уйнады. Мин 16 яшьлек малай эләктем шул мохиткә. Беренче мәртәбә мин Петербургка, ул вакытта Ленинградка эләктем. Беренче мәртәбә мин Ленфильм киностудиясына, ул Ленфильм киностудиясы зур завод кебек, ул аның үзенең һәрбер цехында бер фильм төшә, безнең белән параллель вакыттан да төшерделәр. Начальник Чукотки фильмын нинди зур артистларына күреп, мин аларның исемләрен дә белмим, ләкин кинолардан карап кына беләдер, таныйдыр, авыз ачып хәйран каладыр шуңа. Мин анда нәрсә эшләгәнемне
менің қоя жүргенімді бек аңнап та бітірмедім. Біргіне әйбір бек есімді қалды. Міне зұр артистлар, Мәскәу, Питер артистлары түшділер. Лекен біздің білен шол кинода Рифқат Абы Бекшентай түшкен еді. Міне мен шолда бірінші мәртебе біздің татар артистларының нинди зұр дәрежеде артист профессионал болуын көрдім. Рифқат Бекшентаев түшірген күні студияға, шол студияға, павильонға, көрші павильоннан яқтыртушылар, радистлар кіріп қарап тұралары, какой удивительный актер деп хайран қалып қарайлары. Мен шуңа бек ғырурланып, міне мен кімді оқиын деп, міне мен нендей кішінің шәкірті деп ғырурланып ергенім бек қатырымды. Ол өзіне бір дүние, мен онда бек көп әйбірін ақнатта бітірмедім. Сонда бек қызық, әйдегіз міне шушы кинодан біз үзік қарап ұзық әлі Муабит дәфтәрі 1967 жыл. Здравствуйте. Я прислала мадам Эдельсе? Нет, мам, ничего не знаю. Я сам. А, спасибо тебе за сахар и за... А это не я. Это Галеев и Муртазин передали. Их выпустили? Выпустили. И ареста больше нет? Нет. Значит, все хорошо на белом свете, а? Хорошо. Бумаги у тебя нет? Нет. Ну, ты посмотри. А я хорошо знаю, что у меня есть и чего у меня нет. Ну, молодец. Вообще, ты очень воспитанный мальчик. Очень. Значит, бумаги у тебя нет. А вас скоро судить будут? В Дрездене. А Галиев с Муртазиным говорили, их потому выпустили, что вы всю вину на себя взяли. Рут! А ты думаешь, мы виноваты? Ну, вас же наказали. Мать говорит, вас скоро казнят. Конечно, казнят. И скоро. А я больше не приду, мат не велит. И вообще, это не патриотично. Как ты все хорошо усвоил, мальчишка. Тебе сколько лет? 16. И ты уже разучился думать. Тебе вдолбили слепую веру в фашизм. А ты знаешь, что это такое? Фашизм это... Это позор народа, который не думает. И когда сюда в Берлин придут люди... Если ты возьмешь в руки немецкую винтовку, сотрут и тебя. Тебя раздавят развалины, и ты будешь проклят. Ты будешь проклят уже мертвый. Мене бұл фильмға әлігі өгіз нешік бұлды, Ильдар Абыш? Оны ескертеді бұзық әлі. Кім елік, кім бұлдық? Ана нәрсе, лен фильмнан... Ол вақытта кастинг деген әйберлер болмаған? Бар, бар, бар. Пробы, пробы. Ол келділер бірнеше кіші. Режиссер Памреш, художниклары келдер, олар оператор келді, олар академия театр артистларын қарадылар. Анда бит Рифхат Абайғына түшмәді, анда Марсел Абай Сәлім Жанытына алып қарадылар, анда Ренат Абай Тажидиновында қарадылар, Донаевында алып қарадылар, анда біздің студентларында шол Ешмалайға мұны алып қарадылар. Башта Қазанда қарап, шыннан соң Ленинградқа шақырап, олар башта кинопробалар, ол бек жетті іш. Қазір ол тігі олаларда өзілерінің кішілеріне түшірелер. А ол вақытта бек зор сынау білені, екейләмі, екмі, әрбір кадрының текшіріп, қарайлар шыннан соңына мен каникулдайдым, телеграмма келі, зор телеграмма, правительственный телеграмма кібік, Ленфильмнан, мен ол вақытта Ленинангорскедайдым, телеграмма келіп түшті, вы утверждены на роль на Ленфильме таком-то деп. Андағы ғырурлық, андағы хавада ұшап ерулер, енді анау ескетмәлі ұлтайғылар. Ол ақыртығына ұлтайғылар ұзып бара, ұлыға ясың көресің, зұра ясың. Ләкен мәне шол ешілік бірінші адым басқанының, оңышыларының долқынланулары әзірді, есімді. Мәне бұл сүйлегендеріні тұңлаға шелдер абы, Лениногорскидан Ленинград қаша деп әйтіп қиясы келе бастады. Сондан да енді мәне сіздің ижатығыз театрда ол бек шушындай шанлы, бек жемішлі продуктив ижат. Анам бетінде Туфан Мигнулиннің
мұңлы бір жыр әсәрі, ол жазған әсәр, мұнысы да этап ұлы образ деп ойлық. Чүнкі анда сіз шағир образын башқарасыз, сәм өлімсізлік, батырлық негізлерін, сәбәплерін ашықлайсыз, тәнқит те бұл үшігізге бек жоғары бәя берді. Міне, ұзақ іздендіңіз ме шушы образына? Бұл бет нендейдір виртуал дүния шекілі ол үлкен кішілерін дәтірілді, өзінің көңілінде ме, алар білінде сөйлеші. Бек қатлаулы психология. Зор, зор іш болды, әлбәтті ол итапны болды, маңа қадырны қадыр. Әкиетлер, шонды желбәзәк кішілеріні ойнаған болсам, егітлеріні ойнаған болсам, мұна ол бірінші Туфан абының әсәрінде қатнашуы, бірінші жетті бек шонды жетті әсәр болды, әмі жетті рөл болды. Әлбәтті мұнаны зіләніп ермейсің, артист рөлінің авторы дейбізден, ләкін артист қағаны бетті. Режиссер, режиссер сюжетлер бир, режиссер бирген юнелишке барга тырышасың. Ауыр болды, яшырмен бик ауыр болды. Иң бірінші мен алтыға жетті әсерде ойдым дедім, да мен қатып қалдым. Сахна стәулерінде репетиторда башлайбыз, қатам. Мына жибәрле алмайм. Ә біздің тігі профессионалы алдында бик керекле бір ұлтығы свобода дейбіз, свобода профессионалы терминологияда. Мына шоннан соң ешкітер Марсел абай менің болған мұны сәбәттен ешіктер мені жібітті. Шәп партнерлар болды, Ренат абай білен зұр ойнау, Шәукәт абай білен бірінші зұр еттіріп, шылайтығы шығашып ойнау, мұны олар партнердан да бейт көбәй бірі тұрәлі, мұны оларының гердәмі білендір, қоядыр, нейдір адам ясады мен өзім үшін, қоядыр, мұны мен сейсем алға барышының бір адымы болды, бек қызығыш болды, бек жеттейш болды. Қазір сағынып күнә сейді тұрған айбірлер бетшінікті, ол драматургияға бәйләніші бек аз ол әсәрінің. Оны бірінші оқып шыққаш бітін артистлар да бұл бейт драматургия түгіл, манардан ешкі спектакл қоясын, бұл бейт публицистика дейділер. Ол бітін драматургия қанонларына қоршы келетірген әсәр. Ләкен мұнда Марсел абайының бейікілігі қалетті үшіні. Мұна Марсел абайын ешкітір тапты шушы әсәрінің Өзәгін, ол біздің артистларының ғана түгіл тамашашының да бәғірлеріне ұзарлық нендер тіл тапты. Мына шол тіл білер, көп еллер барды, жетті әйбір. Бүгін бетінде отаны сақлаушылар күні һәм шол оңайдан мына Мұса Жәлел образын сіз әлігі спектакль әзірленгенде терентін үйренген кіші деп ойлаймын. Мұсаның өзіне батырлығына мінәсәбәттігіз һәм хүрметігіз шушы спектакльден соң нешектір артты ма? Бұл спектакльден соң ғана тіл байланышым бар. Біріншіден мен шол 17 ешті мобиль дәфтерінде қатынаштым. Анда көп материал берділәр, анда көп материал оқырға тура келді. Ленфильмді, киноны түсіргенде. Шоннан соң менің театрға 70-ші жылына келдім. 1 март күніне келдім. Мен 70-ші жылына театрға алдылар мені. Ғалескар Камал театрына 4 март күніне приказ шықты. Қанат жейгенде деген пьесін алдылар. Нәжип Асанбаев башқұрт жазушысы. Мұса Жәлелдің 17 яшылық шоран көрсәтіп отырған спектакль пьеса еді ол. Мен театрға келуге бірінші ролім шол еді. Марсел абай мені бас рольға қойды. 17 яшылық Мұса Жәлел турында қанат жайған уақытын көрсәтіп, кімнен білім алған. Анда да ескетмелі шәп партнерлар лекті. Равиль Шарафиев менің ұстазымын ойнады. Мұсаның биографиясын, Мұсаның ижатын шунда бекініклап үйренуге тура келді. Мыңлы бір жерға енді мен шол қайдыр багаж білән келген едім. Мен анда Мұсаны ойнамады, Мұса Жәлел анда Ринат абай ойнады. Но Мұса Жәлел белді жазушы менің көзіліктен еласы енді. Әлбәтте ол тек материалға әзірлену керек еді, қызық еді. Ол өзіне көре мына шәхістердің нендей ғадай ғана кішілер. Мына театрдың вазифасы шул. Ғадай ғана кіші неге бір уақиға уақытында бірсі қорқып қала, екіншісі нендір батырлық шығады. Мына театрдың вазифасы шул анализ шылау, не үшін бірсі қорқып қалды, екіншісі шондай зор адам ясы. Мына ол бек қызық болды әлбәтті. Құрметті тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы Татарстанның халық Россияның атқазанған артисті, көрнекті режиссер, педагог Илдар Зиннурұлы Хайруллин. Илдар әфенді, мына телевизион фильмдерде да сіз шақты еш ойнады, шоңа көре бұл жақтан біз бәлкі коллегалардыр да бұл студия, бұл бина сізге жақты таныш. Мына бик тә хәтерімізде Вақиф Нұруллиннің яшынап өткен яшілік әсәрі бойынша түсірілген телеспектакліңіз. Әлбәтте зор қойылшылығының әсәрі еді ол. Мен қатырлаймын анды. 65-ші жылына Мұса Жәлелді түсіргендер болған ол шондай зор әсер шоннан соң мына болды Идмас түсірді. Әлбәтте бек қызық еді. Біріншіден мына мен бек жаратамын өзіміздің Камал театрының артистларын. Олар бүтінсі де бек шәп артистлар. Әм біздің бүтін бізге де бек
Бәхет Илмайды Идмас Үтегенов ауыр туфрағы жеңіл болсын. Әлбәт ол бек шәбәр режиссер еді. Мені мен бірінші мәртәбе оның білен зұр әсәрімінді. Мені шушы студиеде біз түшірге түшірдік, орамда да түшірдік. Мені ижады бірлік бірләштірді біз. Нендір шунды қызық. Иш вақиасы болды. Фикірдашлар болу. Айе, фикірдашлар. Бұттанысы да зор әсәр түшірдік. Әлбәтті бек қызық еді. Идмасыны ауфор топырағы жеңер болсын. Бек яқты естеліклер білен ескі адам. Инде яңадан театр ғайланып қойтсақ, Абдулич образы, бұсы шылы этаплы образ, бұ Нәкей Сәмбетінің хижрет әсәрі. Мұнда менің ойлауымша, мен ойлауымша ғана түгіл, бұ әсәріні біз енді өзіміз қарап, өзіміз көріп, сіздің ойыныңызды театрда көріп білеміз. Мені мұнда актерлық бояуларын сіз өзіңіз таптыңыз ма? Әлігі де баяғы режиссерінің үйінәліші де шақты болдым. Режиссер... Егі режиссер деймәс еді мені мұнда. Марсел абай қойды ол спектакліні, ләкен ол алайық Марсел абай ердәм етмегендер, меніңа ердәм етті башқа ебір. Шының алында ол спектакліні Празат Исәндәт қойған еді. Ол ролда Рифкат Бекшентаев ойнаған еді. Мені көресім ол шу қадар меніңа яқын болған, менім тігі қалпәм ұстазым болғанға көре. Қойадыр, бәлкі меніңа қабатлыған мұндар, біз аным үшін кемек ератадыр дейік, аның алымнары яқын болғандыр. Қойадыр, шының білен ағаң бар еді Рифкат Бекшентаевның непредсказуемый актер еді бейтмені Рифкат абай. Оның қойылышында да, олар есер боларақ та әлден әрсәлі ойлап шығара күтілмеген әйбірлер, лекен олар шоқ әлі табиғи болып сенің ролыңа кіріп кетәлері, шоғы бояулар, қырасқылар дейбіз енді. Мені көресің мұнда Рифкат абайының юғынтысы бейтіні қойнағандыр. Ол бейт қызық еді. Әлі де қатерімді, онда Роза Пахайырдинова білен біз бірге ойнайсыз бейтінде. Ол айта, ненде шыл қазір талантлы кішісің, ненде әйбет кішісің, ешсіз. Өзім де шақ қатамынды деп әйтіп қойған жерлері. Әлі мен мұны бүгін де өзіме құралы етіп қолданам. Шыннан да міне, сіз енді қазір өзіңіздің тәжірибеңізді қазіргі нәтігін театрда іштей бастаған жоқ, бір 4-5 жыл ұзғаннан соң оқыта бастағансыз екен. Театрда ойнай бастаған жоқ, солай бейді? 5 жылдан соң. 5 жылдан соң. Міне бір әйткеніңіз бар еді. Бір курсқа 12-15 кіші келсе, 5-сі шоларын оқып шықса, актер болып кетсе, бойында бек оңышылық курс санала деген дейдіңіз. Міне шыннан да студентлар құйылып қалуының сәбәбі, бұл талант болмау ашықлана ма, әлләйінде нендейдер батырқа сәбәбілер бар ма, ялқаулық жеңінен тарта ма деген? Ол сейхарі бір әйбір оны аңлатып болмай. Кім нендей артист болады? Міне бір курс бар еді, менің курсы түгіл еді. Бәттерді бір курс, бек шәп қызлар еді. Бек шәп малайларын бекәлілен айта алмайым, бек шәп малайлар еді. Міне шол курсына, шол курста бір кішкенегіне малай зор қылақ, малай егіріп ередірі, бір кішкенегіне қыз егіріп ередірі, олар бірінші курстан берілі эпизодта ойнап еділер. Үш сөзілік ролда, олардан ешкітір, оларға үміттен бағыламайлар еді. Шол курс бітірді, бұлар сәнғатқа кіріп кеттілер, қыз Әлмәт театрына кетті. Міне, не хикметтір, бітін талантлы балалар юғалдылар шол курстан, бір ел дегенде юққа шықтылар. Міне, үш сөзілік рол ойнай тұрған қыз біріншісі Әлмәт театрында ескетмәлі артист қауырылды, Эльмира, Эльмира. Джулиеттіні ойнап қайран қалдырды бізіні. Ромео Джулиет спектаклінде Джулиеттіні ойнады. Кішкенегіне бойлы қыз, ол келді өзінің таланты білен шонда ашылып кетті. Әйкіншісі Шарапов. Шарапов Рамин. Шарапов. Міне шол курстан екі ескетмәлі артист келіп шықты. Шарапов әлді сәқнада қазір эстрада елдізі болып, бек әйбәті көріні қызғанышқа қаршы. Міне бұл Эльмира бір 5 ел мүшіледі театрда, әмдейін елына басып, қазір театрдан кетірге мәжбур болды, кетті ол өзінің тіліп. Әлі нендей таланттылар дейсілер. Міне оны аңнатып болмай. Ұқытқанда кімнің нәрсе болашағын бір кім аңнаты алмай, ол нендер бір сейхірі әйбір. Міне артистларының бір яратқан сөзі бар, Марсел абайның афоризмі енді ол, артистінің неше кітап оқығаны өзі білен бірге сәхнеге шыға. Студентінің фикірлерін байыту, зейінін байыту жеңілішлерден түгіл, ләкен мұна ерішілге керек, ол түп талаптарының бірсе, сіз мұна неше ерішесіз? Студентінің қызықтыру, міне оқырға фикірлерге үйрету неше бара? Жоқ. Қызықтыру неше? Қызықтырасың, міне
мақсат қойып, дәрісті, спектакл қойында мақсат қойып, кішінің өзінден тұра. Ана нетіп кіне, конфет беріп кіне ішіліктіріп болмай артист. Артист өзі үлгірге тейш, өзі үшілерге тейш. Мен мәне бірінші курсына жиғаш, бірінші күнін өк айтып қойы, мәне бірінші сентябріна жиғылабыз. Біз сізге ердам ете алмейбіз. Біз сізге тұры ел көрсеті алабыз ғына. Тұры ел ғана көрсеті біз. Қалғанын сіз өзігі үшілерге тейшсіз. Мәне шол 4 ел біз оқытабыз, 4 ел бойына шындық шыға. Кім үшілі? Кіргенде бітіннай бірнінде сәләті болмаған балалар бұла. Мәне елғыш асың. Үшілі башты бірнінде сәләті ек. Шынасын қарайсын мәне өз үстінде үшіліп, ескетмәлі артистқа әуірілі. Бар бик шәп артистлар, данылар бараның, мәне олтығы сәләті бараның. Елғау, үшіләмі юққа шыға. Юққа шыға, мәне анда көңіл әрнейді. Әміне үшіләген күші ол. Режиссер юнәліш кіна бейді. Педагог біздің үште, біздің құнарда юнәліш кіна бейді. Күші өзісінде өзі үшілерге тейш. Мәне шондағына нендір нәтиже, нендір алға кетіш бола. Актердің әр рөлге бейдінде өз мүнәсәбәті бар. Мәне біз сіздің оңай геройлар етіп көрірге, оңай образлар, персонажлар рәтінден көрірге үйренген. Әміне тискәрі образларын үйжат еткенде нендегі қиынлық кешірмесіз мәйтік? Әйтік, мәселен, Жан Байны ойнағанда. Жоқ, ол беттігі нашар күшін ойнем дейілмей бейді. Жоқ, андай психологик портрет шілейсің ол. Не үшін күші, анализ ясалла ол. Не үшін күші, бір күші шулай шілей, бұлай шілей. Әйтек, мұна бет, кім нуалық? Мұна Ленинны бет, біз бір заман ойны башладық. Ленин бабайыбызны, нендір фәрішті. Пайғамбәр етіп. Фәрішті, кібі кей, ауа бет, приказлар бейді күшілерін отырға, ол тігі, біз мұна ол тігі күшілерін отырға деген яздыртмей біз. Артист кіші, не үшін жаза шуыны ойны біз, не үшін. Аны бет түрліше ойнарға бұла. Кімдір кішіні отарға деген әйбір бар. Аха, мұна бұл менің дұшманым, отым әлі мен оны. Ленин бет бітіне башқа ше ол. Рәссай тұралып бара. Кішілер өлі, не үшілерге емінде мұна аяқ шалалар. Растай әлі шул қатылы кішілерді. Ол бет үйіктаңына түгіл, біз мұна шоны ұзлейбісті үшілігінде, мұна шол әйбір, ең қызығы мұна шол әйбір. Ол деген әйбір әйбір әйбір, әдем баласамын жанына керіп, шоны ұқтарып шығарып. Үйтәпіне, олар көп, оларын бітті, әр бір ролға бейді жан саласың. Исті қолғанлары енді, бірінші Әбі Ғалесіні әкият, ләкен ол зұр спектакліді. Яш үйрекілер, ескетмәлі спектакл, сүйеріккер, неш қаларынды мені ұнтасың. Әмірау Батыр? Әу? Мұрау Батыр телевейінде ол, ескетін әлі әйбір бейті ол, юқтан болған әйбір бейті ол. Бұлай шайырып қына, әйдәлі, жырлап қара әлі, жырлай башадық. Идмасу Тәгәнов, Юратқан менің режиссерім телевейінде көп еллар шылады, ескетін әлі күші, ескетін әлі режиссер еді. Нештер мұна ұртақты таптық, рухларымыз яқын айды біздің бір-бірісіне аңлай башадық. Әйдегіз мен әшіл фильмден бір үзік қорап алығар. Мәңгі яшыл құрларым, шәшәклі бұлымларым, малайларым, қызларым. Әй, бәрәзәм, бәрәзәм, күн балқыған тәрәзәм, туған үртім бәқітім. Allah sinde tahtım.
Шулай деп, Мұрау Батырын да қарап алдық. Елдар әфенді, сізге бек зор рахмет. Міне шушы спектакльді не қадар буын балалар тәрбиеленген. Мұның үшін де сізге рахмет. Алдағы күндеріңізде де ижады сүйінішлеріңіз көп болсын. Талантлы шәкірттеріңіз көп үстінде. Амин, амин. Өзіңізге бек зор рахмет. Сау болыңыз. Келесі шырашуларға қадар. Құрметті тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы Татарстанның халық, Россияның атқазанған артисті, режиссер, педагог Илдар Зиннурулы Хайруллин болды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.